Саламатсыздар ма достар? Бүгін сіздермен молочная девочка тортын жасайтын боламыз. Корж үшін сгущенкаға ерітілген май, жұмыртқа салып, миксермен жақсылап көпіртіп аламыз. Онға разрыхитель қосып, ситадан өткіземіз. Миксермен араластырамыз. Корждарымыздың массасы дайын болды. Пергамент қағазға керекті размерімізді сызып алып, массаны осылай жағып шығамыз. 180 градуста алдын ала қыздырылған духовкада 5-6 минут пісіріп аламыз. Корждар піскен соң бірден пергамент қағаздан ажыратып аламыз. Корждарды шетін әдемілеп кесіп дайындап қоямыз. Енді кремін дайындаймыз. Творожный сырға қантты қосып, миксермен жақсылап араластырамыз. Алдымен баяу жылдамдықта, сосын жылдамдықты көбейтіп, кремімізді дайындап аламыз. Алдымен осылай кішкене крем жағамыз, тортымыз жылжып кетпеу үшін. Сіздерде кондитерский кольцо болмаса, олсыз да тортымызды жеуға болады. Корждардың арасына кремді бір мөлшерде жағуға тырысыңыз. Мен корждарды теріс қаратып қоямын, сонда крем коржға жақсы сіңетін болады. Тортымызды жиып болған соң, кемінде 6-8 сағатқа немесе бір түнге холодильникке салып қоямыз. Холодильниктен шыққан тортымызды кольцосын шешіп, үстіні шпательмен тегістеп шығамыз. Тортымыздың үстіне обтяжка жасау үшін сары майға қант ұнтағын салып, араластырамыз. Сосын творожный сырды салып, араластырамыз. Крем дайын. Кремді кондитерский мешокқа салып, тортымыздың үстіне жағып, шпательмен тегістеп шығамыз. Мен шоколадный потек жасау үшін шоколадқа аздап сливки құйып, микроволновкада шоколадты ерітіп алдым. Ыстық шоколадты торттың бетіне бірден құймау керек, кремді ерітіп жібереді. Тортты әркім өз қалауына қарай сәндейді. Мен осылай қарапайым оформление жасадым. Өте дәмді ауызда еритін молочная девочка, яғни сүтті қыз тортымыз дайын болды. Егер сіздерге видео ұнаған болса, лайк басып, каналыма жазылып, жаңа видеоларды жіберіп алмау үшін қоңырау түймесін басып қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет.